Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігі дін істері комитеті дінтану сараптамасы басқармасының басшысы Балғабек Мырзаевтың қоғамдағы дін мәселесінен туындайтын жайттарға қатысты пікірі. Дүниеден өткен ата-бабаларға Құран оқуға бола ма, оның дұрысы қалай болмақ? Негізі шариғатта осы өмірді өткен ата-бабалардың аруағына арнап Құран бағыштау бұл дұрыс нәрсе. Бұның бірнеше мысалдары бар. Мысал үшін біз Бухаридің, болмаса Термезидің хадис кітаптарын алып қарайтын болсақ, солардың ішінде көп деген хадистер бар бізге жеткен. Солардың ішінде пайғамбарымыздың жұбайы Айша анамыздан келген бір хадисте былай деп түсіндіріледі. Бір күні бір сахаба Мұхаммед пайғамбарымызға келіп сұрақ сұрайды. О Алланың елшісі, менің анам кенеттен қайтыс болды. Бірақ егер менің анамның соңғы сөз айтуға мүмкіндігі болған кезде маған садақа беруді өсиет қылатын еді деп ойлаймын. Мен енді сол кісінің атынан садақа берсем, ол кісінің аруағына сауабы жетеді ме деген кезде Мұхаммед пайғамбарымыз, иә, жетеді, сен анаңның атынан садақа бер, анаңның атынан соның рухына бағыштап Құран оқы, бұлардың барлықтарының сауабы сенің анаңның рухына барады деп бұйырған екен. Яғни осы хадистен көріп отырғанымыздай, біз Құран-ы Кәрімнің аяттарын осы өмірді өткен ата-бабалардың рухына бағыштасақ, бұл дұрыс нәрсе. Басқа бір ислам ғалымы бұған бір мынандай мысал келтіреді. Егер дейді, сіз күн ыстық, аптап ыстықта, айдалада, шөлдің ортасында сусыз қалып кеткен кезде, бір тамшы суға зар болып, үзіліп бара жатқан кезіңізде, күтпеген жерден, аяқ астынан бір жаңбыр жауып, сіз содан шөліңізді қандырғанда қандай қуансаңыз дейді. Қайтыс болған кісінің рухына Құран бағыштасаңыз, сол кісінің рухы да сіздің шөліңіз қанғандай қуанады дейді. Яғни осыдан көріп отырғанымыздай, Құранның әрбір аятының сауабы ол дүниедегі біздің ата-бабалардың рухтарына бар уақытта жетіп отырады. Тағы бір мәселе бар, біз білеміз, адам қайтыс болғаннан кейін оның амал дәптері жабылады деп айтамыз. Бірақ бізге жеткен хадистерде үш жағдайда кісінің амал дәптері жабылмайды дейді. Оның біріншісі ғибадат үшін мешіт салдырғандар, екіншісі сауап үшін мектеп, аурухана сияқты сонда қайырымдылық мәселелермен адамдарға жақсылығы тиген азаматтардың амал дәптері, және үшіншісі артында өзінің үрім бұтағы Құран оқып, соны бағыштап отыратын ұрпақ қалдырған кісілердің жағдайында амал дәптері жабылмайды деп отыр. Сондықтан бүгінгі біздің қоғамымыздағы орындалып отырған көптеген, мысалы үшін біз азаматтарымыздың рухына арнап жерлеп болғаннан кейін Құран бағыштаймыз, ол кісілердің жетісі, қырқы, жүзі деп, жылы деп ас беріп атамыз. Біздің бұл жердегі мақсатымыз әрине адамдардың қарнын тойғызу емес, сол кісілердің барлығын жинап, біз сол осы өмірді өткен ата-бабамыздың рухына Құранын бағыштап, осылардың Құранның аяттарын бағыштаған кезімізде бүкіл жамағат болып аумин деп соны қабыл болғанын тілеу үшін береміз. Сондықтан бұны да біз осылай дұрыс түсінуіміз керек. Енді өкінішке орай бүгін күні біздің қоғамымыздағы кейбір осы шариғатты дұрыс түсінбеген, Құранды дұрыс түсінбеген кейбір діндар азаматтарымыз бұл Құран тек қана осы өмірде ғана бізге кітап ретінде берілген, ақыретте оның пайдасы жоқ деген сияқты негізсіз дәлелдер айтып жатады. Мен айтар едім осылай айтқан азаматтарымызға. Мысал үшін біз адам қайтыс болған кезде рух денеден бөлініп шығады. Бірақ біз рухтың мәңгі жасайтынына сенеміз. Ал енді осы рухтың мәңгі жасайтынына сене отырып, біз өзіміз Құранды о дүниеге жетпейді деп айтамыз. Бұл жерде бір-біріне қарама-қайшы пікір бар біріншіден. Екіншіден, біз барлық уақытта осы діннің негізін түсіндіретін бірінші Құран-ы Кәрім, екінші пайғамбарымыз айтқан бізге хадистер, осыларды терең зерттеген жағдайда біздің көзіміз толық жететін бірақ мәселе бар. Адам баласының рухына бұл дүниеде де, ол дүниеде де арналып бағышталған Құран аяттары ол кісілердің аруақтарына, рухтарына міндетті түрде
көмегі тиеді. Құран бағыштауда оның кез келген жолы дұрыс. Кей жағдайларда, мысал үшін, Құран кәрімді өзі дұрыс оқитын азаматтары әрине үйінде отырып, өзінің отбасында отырып Құран бағыштай алады. Екіншіден, біз өзіміздің ағайын туысқандарымызды, дос жарандарымызды жинап, олардың басын қосып, солармен бірге отырып, сол қайтыс болған кісінің рухына арнап, бір дастархан жайып, одан кейін сол жерде отырып, Құран оқып, дұға жасап, бата қыламыз. Бұл да дұрыс. Енді сонымен қатар қазіргі уақытта енді кейбір азаматтарымыз үлкен кафелерде жиналып, бүкіл ағайын туысқанның ел жұртын бәрін жинап, 300 кісілік, 500 кісілік адамдардың дастарханын жайып, одан кейін де Құран бағыштатып атады. Яғни, Құран бағыштаудың белгілі бір үкімі жоқ. Кез келген жағдайда, кез келген жерде біз Құранды дұрыс оқи алатын, Құранды білетін азаматтардың аузынан ол кісілердің рухтарына Құран бағыштап жатсақ дұрыс.